Assalomu alaykum. Егерде siz ата-анаңыз hamda yaqinlaringizga umra hamda haj ziyoratlarına bermoqchi bo'lsangiz, onda sizlarda Xo'jayli dehqon bozorida joylashgan Xo'jayli Muslim Shop magazin namorat eting. Bu yerda siz umra hamda haj ziyoratlarini kerak bo'lgan safali turdagi kiyim ham ihromlarni topsangiz bo'ladi. Hamda odan bo'lak diniy kitoblar, tasbihlar hamda joy namozlar topsangiz bo'ladi. Takadaş Universal kanalı görüşleri. O pazara geldik yine Takadaş pazarı. Vay sana. Tak, 13. Eylül bugün ne yerlerde ayak basar yer yok. Bari stayankının iyili bakana stayankının. Воскресенье күн базар күн. Бәрі жер базар болып кетті айында. Бақ базарды барып көрейік кен. Уайрекім ассам. О, қалай? Қалай, амасыздар ма? Ай, базарлап жүрміз. О, қалай? Mesela kay, harma. Oo, kurbekler küvetsen o. Malades. Yani. Ya dur, boldu, kesmeyi dur. Az kızıp yatıp. Boldu. Şimdi kurbek mazası olamayız. Onlar karmızlar mınsondan. Mınsondan? O sen opşu düşüp düşüpsen o. Yani güleselge gelin ay. Yani karpuz degen mınson bop kaptı. Kavunlar kança kurbekler 3,5 eken yani. Map mazalıyan görünüp tuttuğu beni ki mazalısı. Kapışsada yüzülmekte. Kök. Bola da yakşı. Savdanızı versin. Cana geldim ben hali. Yani ki. Az kalk pazar. Az gelemem. Vay son. Vay son. Balık mağaza barına gel. Koruyucu verip gene. Ya, kita semua pakai itu bawa anak. Apa tadi? Ama da kadar ama. Bize Medine'ye sağmayın. Vay selam kalay amasınlar mı? Bazım kalay harma. Kört mü deydi? Kört. Kalay deyse oqlası yaxşı mı? Bola da rahmet. Geçir 5 mi eken sizde ji. Almaklar var eken 5 mi. Oh buna şabdalınız var eken ha. Çağırım 13 bin deydi göz yüzümde. Kerem dayt. Kerem kır. Kört. Ay malades. Kerem kır. Bol pomidor 3 mi eken. Bol savdanızı versin. Evet kört mi. Ay Bugün malazar yok o. 5. gün oldu o. Yok ama. 5. gün sırp ettim o. O kaşon çıktı o. Kalay, anladın mı? Az soğumaya gelin. Gün ne azaytıp parasında ne bu? Mal pazara ötüp ettin ama sen. Kınam. Kazıp paraya atırdı. Bizim için batı mal pazar köktü. Sonra ise. O bunu kançada mı kışkentay karıştı? Orada 25'ten kalasın. Buna ne bu? Yılan balık var. Yılan balığı. Kança mı? Sazanı var. Sazanı var. 30 mı? Kaçı? Turuşu 60 mı? Boladay savdanızı versin. Var mı çok mu deyip kıyatır verin. Boladay tavuk pazarı var ya. Ya bismillah. Tavuk pazarı görük. Hoppa. Gene jemler 3 kankısı 10 ming deydi bidaydım. O Mekke jarmak 5 mingdan ekan.
Күлдері қанша ағайын мысалман? Қаншадан бұлар? Әрқайсы әр түрлі ме? 7,5-дан. Кәпәгің не? Сол қана ма айтып ал? Алдым, болды. Саудаңызды берсін. 6.000 дейді. Адам жоқ жақтан. Жер осындай диқан болып кеткен әне. Ой. Bismillahirrahmanirrahim. Так, o ne? Ne uzat bu? İndüşka mı? Ördek mi? Neçe som? 40'tan. Hay malum. Ya. 5 so'm aldım. Oo. Tuva indi atkan yok mu? Tuğdu mu? Kança? Valimsalam. Selim berip atkanıma. Selamet be, selamet. 100 so'mga berasiz mi tovuqni? Kança? Almına. Mana ne mana aktar? Aktar 150'den. İndüşka. 150'den ekan. Ay bo'ladi, ay savdаңызды bersin. O tüyo tovuqning baldары var ekan. Qanchadan? 130'dan deydi. Екі oq aldım ha bo'lgan. Ay malum. Bo'ladi, ay savdaсын bersin. Seniki ne? Valimsalam. 5 mingdan. 2 tuğ kaldı. 6'ını sattım 15'ten. Ay malum. Bo'ladi. Mana qarasa. Ne o'tirganmi qara? İşte bu. Semeni mi? İşte bu çocuğusu. 6 şujesi var. Kele болып қалған шужелер. Telefon nömrü aytmasın bu. Qancha oldu? Бұлар 50 деп атырмын. 20'den ekan. 40'тан сұрап тұр. Бұлар мынандай қоспақ сүзбелер ме? Міне, Брама мен қоспақ. Brahma men qo'spak ekan. Мынау Telefon nömrü aytasın ba? мынау Брама мен қоспақ мінекей. Telefon nömrü. Мыналар Қарашағзада қоспақтар. Қарашағзада ма? Бұлар қоспақтар. Өре баратын тауықтар. Telefon nömrü. 91'lik 370 61 71. Yani buna çığa verin de kızıqqa adamlar olsa Başqa da şüceler var үйде. tabuladı ekan. Bo'ladi, savdаңызды bersin. Үйден болды. 220. Sala qo'y cho'g'ini. Semeni ekan da bu. Sho'ga chile salaga. 220. Mashina baring chaqir. To'q qancha? 350 aytdi. 250 aytadi. Tovuqlarni aytib ber qanchadan? Tavuklar 80, 100, 90. Shunga qarab. Telefon nömrü ne? 91'lik Qanday? 91'lik 286 86 84. Ay bo'ladi. Savdаңызды bersin. Yani tovuqlar tutup turgan tovuqlar ekan. Tovuqlar var ekan ulkan. Qancha? 160'dan. 160'dan 150'den berib atib deydi. Telefon nömrünü ayt. 90'dan Ay. 735 92 07. Ay молодец. Bo'ladi. Ana qiziqqan adamlar bo'lsa, tovuqning keli bo'lib qolgan cho'jiklari var ekan. Жаңа telefonga chiqa beringlar ағайындар. Mınau ne? Tavuk qancha mınau? 200. Kelsimde. Ana indüşkalar qancha? Ha? 80'den ekan. İndüşka. Ko'p bo'lsa telefon nömrü ayting apa. Bo'lganmi? 4 indüşka var ekan. Ular savdаңызды bersin. Valimsalam. Tavuk qancha? Neçe kılada geldi? 7 kilo geldi жаңа. Ha? 7? 7 kilo geldi. Oh, urpivan qara. Kameraga tushib atqanda ko'rib bilib turibman deyman. Men suratga tushirvasin deb atadi. Bular. Savdaсын bersin. Uyda ko'p bo'lsa telefon olmaydi. Bormi uyga? Mana sho'jalar neniki? Induşka mı? Ya utka mı? Indutka. Induşka. Induşka. Indautka. Nechsom? Negizi suy deb aytiladi. Indutka deb aytiladi. 40'tan ekan. Induşka deb ketgan bizga. So'ray bereyim ba? Mana sho'jil. 15'ten beresiz. Yo'q, 15 ani inkubatorga turibdi, berib atibdi. Mana ne? 15 aytib 15 berib atibdi. Qarashaqzada mı nezat? Qarashaqzada qo'spoqqa. Qo'spoqi mi? Qarashaqzadan 18'den beresen be. 18'den sug'urmadan ola ber. Bir. Savda bo'lsin. Necha ana?
Alın yaxşı. Әне кетті. Коробканы. Басқа коробка Анаңыз әкелесіз бе? тауықтар қанша? Мен коробканы Айтпадым ала тауықтар. қойыңыз. Алаң ба? Тауықтың 100-ден. Әне кетті сауда. Болды. Апа, берекетін берсін екеумізге. Ассалаумағалейкум. Assalamualaikum. Қаншадан болды? Мына 13-тен бере жаққан. 13-тен нешеден сұрап жатыр? 10-нан? Келесін, саудаңыз болсын. Мыналар не? 24-тен беремін. 24-тен береді екен. Телефон нөмірді ма айтенді? 90-лық 78-07-84. Әне, мына телефонға шыға беріңдер. Мынандай сөзелер керек болса, қызыққан адамдар болса. Болады, саудаңызды берсін. Әне, көп екен сөзелер. Ірі шежеден бар, мына майдадан жоқ. Іріден бар екен де, хабарласа берің. Ассалаумағалейкум. О, сөзі көп екен әне. Қаншадан? 16-дан. 16-дан? 90. Арғы бәрі бір ғой? Ава бәрі бір бұлары. Айт. 97'ler 353 90 93. Әне, 90-93, 353. 97-тен екен. Кімде-кім қызыққан болса, содан бірге шыға беріңдер, мен сөзі көп екен. Ассалаумағалейкум, апа, қалай амансыз ба? Сіздікі қанша? 15-тен. 15-тен екен. Мыналардан бәрі бір ғой? 15-тен әне. Телефон нөмір не? Телефон нөмір айтпайды да апам. Bir жазып беріп қойың да қолына. Жоқ, адамдар адамдар айтып жатыр ғой. Мынадан үйден алып кетіп жатыр деп. Жақсы болды сені шығарғаның деп. Телефоннан звондап үйге келіп алып кетіп жатыр дейді. Дұрыс қой. Базарға келмейтін адамдар көп. Жақсы саудаңыз берсін. Ассалаумағалейкум. Қалай амансыңдар ма? Мына затты испытание қылып көрмедім әлі. Кеше аны подарить етіп еді ғой біреу. Şunu etin 1 litrga salın. Hep sıdap bilen hemmeге sökçüm. Kapını açıp koysadan peşetçinin kirmeydi. 1 litrga salayım ba? 1 litrga salып. Limonun ba iş çıkat dedi ғой. Allah şu satışır. Peşetçinin kirmeydi. Kapı açıp dursa da. Vay vay. Sıdaplarım dәрі өледі. Ya үйде бар ғой анда пысылау. Соған салып, тараган панаган бәрі затты қырат деді. Әне şu. Şu zat yaman zor zat. Алдыңғы базар маған беріп еді. Подарить етіп, мына саған подарка деп. Мен айтым көрейін кәне деп едім. Сол Енді бір işlatпасаң, kapı açıp dursa da ana limonның içinde iş çıkıp тұрады. Пай. Çemen peşe bu. Бүгін барып істетейін. Әзір маса көбейіп кетті. Ава şu masamızda yata almayacağım. Болады. Ал телефон нөмірді айт. 90'dan 714 98 Любой уақыт soruyorsun hem zatlarda айтып береміз. Әне, мәслихат керек болса да. Мақсым ағалай амансың ба? Ассалаумағалейкум. Болады. Базарлап жүрміз мына ағайындармен. Әнеки Мақсым ағаң. Танитындар көріп алыңдар. Мақсым ағаның көп адам танитын шығар. Көшкен адамдары бар. Әне, әмме зат бар. Аптегімізде құдаға шүкір. Келе бересіңдер, жаңа телефон нөмір. Мәслихат керек болса да ала бересіңдер. Не заттың мәйегі бар? Тоқта міне қайт. Қара шақсаданың мәйегі дейді. Қара шақсаданың мәйегі бар дейді. Мақсым ағаң айтады. Хабарласа берің керек адам болса. Мына мәйектерің қанша? Олар қол мәйек 1300'де. 1300'ден екен. Жиемдер, дуздар, жиемдердің не түрі бар мінекен? Ағайын. Өлтірмен оны өлтіріп. Уайымсалам, қалай амасыңдар ма? Сәлем. Қалай, амасыңдар ма? Бар ба. Келің. Әнеки, мына көліңкіге шығып алайын. Ойбай, соны айтып жатыр едім ана неге. Соны испытание қылып көрмедім деп. Ол айтып жатыр, испытание қылып лимонның иіс шығып тұрады, иіс сат келмейді дейді. Міне қазір мақтап келіп алып кетіп жатыр. Вай. Соны мен айттым, подарить етіп еді мына қарындасын. Ал соны істеттің, қазір отырасыз. Қазір маса көбейіп кетті, как раз енді істететін келді. Мынау кесірткеге де, шаянға да, әммізі Таракан, бәрі зат, Хаттакі жыланға дейін әкелмейді екен бұл зат. Мынаны жарым литр жылы суға істеп сеуіп қояды екенсіз. Мына далада отырған тапшанкілердің дөгеріне сеусеңіздер шығындар келмейді. Келмейді дейді, жақындамайды үйіңе дейді, есіңді ашып қойсаң. Астағфирулла. 7000 сом, әттіген Өзі ит мұ тау? Ал, кел. 90-лық 734, 36, 14. Қарезім 14-те тұрамын. Үй базарға сағат 11-ден 7-ге дейін осы жерде мына жерде болады. Тоқ базарға келсеңіз, тауып аласыз. Тоқ базарға дур келе берің, бей базарға. Болады. Табасыз. Ал, саудаңызды берсін. Телефон номерларым ютубта бар. Молодец. Рахмет. Саудаңызды берсін. Сатыңыз болса, мәслихат бейпіл. Мәслихаттан бейпіл екен. Ағайындар,
Тоқ базарды Assalamualaikum. балық базарды түсіріп болдық әнекей. Балық базар онша жоқ бүгін. Что-то біздің тақаташта слабый болып тұрды. Енді күзге қарай шығады ол балықтар не. Қазір күндісі соған шықпаяды. Ал қолдап қоттап тұрыңдар. Лайк басын, комментарий жазың. Подписаться қылмаған ағайындар болса подписаться қылып қойыңдар. Ендігі базарға дейін аман жүріңдер. Аманшылықта көрсек, құдайым.